Мә, әп-әдемі конкретный қыз екен, е? Ауылда жүргенде мен де өлең айтатын едім ғой. Дауысым Анжелика Барумның дауысы сияқты. Қой құрсын, маған өлең не керек, одан да ұқтап алайыншы құрсын. Кезекші. Внимание. О, мысық құсап ұйықтап жатыр. Кезекші. Мама, рота подъем. Отставить. Отставить рота. Отбой рота. Отбой рота. Фамилияң кім? Фамилияң кім, рота? Фамилияң кім? Фамилиям кім еді менің? Кім фамилияң? Сіз білесіз ғой менің фамилиямды. Ана. Жылдам айт. Ибай, ұмытып қала беремін фамилиямды мен. Жылдам. Ана, а Малбағар? Малбағар? Так точно. Жауынгер Малбағар. Ау. Почему спишь? Кто спишь? Почему спишь? Я не спишь. Я просто ана жерде кішкентай ғана лежишь. Постоянно вот так сторожишь, родину сторожишь, стоишь. Отставить. 5 күн нарядқа барасың. Спасибо. Мен саған қандай тапсырма бердім? Қандай тапсырма? Қандай тапсырма? Қандай тапсырма? Ай, мен саған шошқа сой деген жоқпын ба? Шошқа деген кім ол? Кім емес, не де? Шошқаны білмейсің бе? Шошқа кәдімгі. Шошқа? Кәдімгі шошқа. Ай, қорсылдай. Шошқа, шошқа. Кім шошқа? Мен шошқа. Бізде ол шошқаны доңыз дейді ғой. Ана доңызды бүйтіп артқы аяғынан оп деп ұстап алдым ғой. Сосын бұрап шықтым да аяқтарын байлай келсе, мінендей, мінендей аяқтары жетпейді. Сосын алдыңғы екі аяғын бір бөлек, артқы екі аяғын бір бөлек, алдыңғы екі аяғын бір бөлек, артқы екі аяғын бір бөлек, ортаңғы аяғын бір бөлек, қапталындағы екі аяғы. Неше аяқ байладың? Білмеймін, әйтеуір көп аяқ байладым мен. Быжынап жатыр аяғы деген. Жаңа айта бер, иә. Сосын шошқаны бүйтіп бауыздап қойдым, шошқа деген деп қашып кетті. Ай, шошқа қашып кетті ме? Жоқ, қайтып келді. Ақылы бар екен. Сосын бүйтіп басын кесіп алды да, тісін қағып, көзін ойып алды, іліп қойып терісін сыпырып жатыр едің ғой. Иә. Бір кезде бір страшниня келіп бүй дейді маған. Кім дейді? Страшниня. Кімді мазақ қылып тұрсың сен? Кімді мазақтап тұрмын? Старшина деп айт. Страшниня. Әй, старшина деп айт, дұрыстап кәдімгі. Страшниня. Айта алмайсың ғой, әй, айта алмасаң бөліп айт. Асықпа. Старшина деп лақтыр. А, страшнина деп лақтырып жіберемін әлі ту алысқа. Иә, айта бер, иә. Не қыл дейді? Сол страшниня келіп маған бүй дейді, баран дейді. Сен не дедің? Мен свинья дедім мен. О, дұрыс. Теуіп тірек қалдым, ауырған жоқ бірақ. Ренжімеймін оған, дым ренжімеймін ғой. Мен ақ көңілмін ғой, сондай күштімін. Күнде теуіп жүр ғой, сосын ренжімеймін оған. Дым ауырмайды бірақ. Малбағар. Рахат. Әй, сен топас, әй. Саған айтқан старшина. Не деген маған? Малбағар, сен баран сияқтысың. Қойсың деген. Бә. Қой сияқтысың. Топассың. Мен оскорблять еткен бе не? Иә, оскорблять еткен. Саған айтқан қой сияқты. Маңырап. Қойда кетіп қалды. Малбағар. Бегом назад. Бегу. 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 Орныңа. Қайда кетіп қалдың? Ана страшный жан шығарып келейін деп едім ғой. Сен өзі әлің келе ме біреуге? Қой қайдағы, просто барып қайтайын дегенім ғой. Ашуым келмей тұр, ашуым келсе аямаймын бірақ. Қат кәне! Тұрған орныңда алға бас. 1, 2, 1, аяғың жөнде. Олай істей алмаймын. Қолың дұрыста. 1, 2, Адам мазасын алдыңдар ғой, өзімше істей берейінші құрсын. Отставить! Командиріңе қара, бірге жасаймыз. Кәне, 1. Өзі білмейді мынаны. Тұр орныңа. Адамды алдап алып келесіңдер да, армияға. Алда. Кәне, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тоқта. 17, 13. Неше? 12. Әй, сенің есің дұрыс па? Білмеймін, ауылдан шыққанда есім дұрыс еді. Шаригің түгел ме өзі? Қандай шарик, подшипниктің ба? Әй, 99 емессің бе? Жоқ, 77-мін мен, 15-ші январь. Тұр орныңа. Орныңа. Қат кәне. Қат. Жауынгер Малбағар. Бұйрық босан. Босан бұйрық. Малбағар. Мен босан дегенде. Босан. Қасқа босан дегенде. Босан дегенде. Отставить күлкіні. Қалай болса да біздерде келіншектер босанады ғой. Қасқа босан деген не? Әй, малбағар. Босан деген еркін тұр деген бұйрық. Қалай? Еркін тұр. Баскетбол ырбиы білжірап па? Манадан бері айтпайсыз ба енді? Еркін тұр деген. Қат кәне! Ырби! Қат! Былжыра! Қат! Ырби! Болды, жетеді. Малбағар, болды, е. Отставить! Отставить! Былжыраған кішігі сіз неге былжырамайсыз? Е! Кіштақ. Тұр кәне, саған сержант деген атақ беремін. Баяғыда беру керек еді, адам еңбегін білмейсіңдер ғой. Сен қазірден бастап сержантсың. Мен сержантпын ба не? Иә, өзіңнен кейінгілерді тәрбиелейсің. Білем ғой, ұрып, соғып, теуіп, теппейсің, тырнап, тырнамайсың. Шымшиын ба? Таңертең ерте тұрғызасың. Тұрғызам, отырғызам, жүгіртем, тебем. Дайындайсың, әскери. Сен қалай бұйрық бересің? Теппеймін ба не? Теппейсің. Тай-тай, ау, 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 жүре ғой, жүре ғой деп па? Ай, ай, ай. Қане, сержант болып тұршы. Мен сержант боламын ба? Қасқа, мен сержант. Сен сержантсың. Өзіңнен кейінгі жас жауынгерлерге бұйрықты қалай бересің? Сіз ренжіп қалмайсыз ба? Ренжімеймін бәрі. Кәдімгі тұр. Қызық болды мұны. Кәдімгі сержант, крутой сержант болып тұршы. Қандай крутой? Былай қой. Өмірі крутой болып көрген жоқпын. Сен үйрен. Былай аяғыңды қой былай. Мына аяғымды қоямын ба? Әлде мына аяғымды қояйын ба? Бәрібір қалай. Екі аяғымды қойсамшы? Екі аяғыңды қойып шалқаңнан құлайын деп пе? А, бір аяғымды қоямын ба бүйтіп? Сосын? Сосын шалқалап былай шалқайып тұр. Ойбай, белім үзіліп кетер құрсын. Қолыңды алдыңа ұста былай. Ұстадым. Саусағыңды айналдыр былай. Менікі айналып жатыр ма? Айналып жатыр, иә. Бер енді бұйрықты. Жас жауынгер, қат! Ойнап жатып қатпай ақ қой құрсын. Ә! Ойнама сен, дұрыстап бер. Қызық қой мынау. Жас жауынгер, жат! Жат, жат! Жат, жат, команда бола жат! Әй! Жат! Мә, ма? Жат! Ойбай, қой. Тұмсықтан бір тебейін болсын. Бері кел. Мен теппексің бе? Жоқ, өзім тебейін. Мені кек алайын дегенсің ғой сен, а? Қой, Құдай сақтасын құрсын. Сен өзі ауырмайсың ба? Ауырам. Қай жерің ауырады? Асқазаным ауырады, бір жеті болды, тамақ ішкенім жоқ. Неге ішпей жүрсің? Тамақтың бәрін деген ана. Сы. Тартып жей ме? Жоқ, өзім апарып беремін құрсын. Бері кел. Фигура сақтап жүрмін. Кел мында. Көзіңе не болған? Қайсы? Ар жақ көзің көгеріп кетті ғой. Мына ма? Иә. Ой, қал ғой осыны. Өзі туғанда осылай туған ғой, анам. Ременің жабысып қалды ғой. Босат. Ол омыртқаға бір жола жабысып қалған ғой құрсын. Тарт кәне, босат. Ол босанбайды? Босат. Шешеміз қазір. Ойбай, ай, мен албас не істеп отыр? Шешілмейді ғой. Шешеміз, неге шешілмейді? Тарт ішіңді. Мә, мынау шешіледі екен ғой. Ауылға барғанда бір-ақ шешем шығар десем. Рақат екен мынау. Шешем көгеріп кетіпті ғой. Түймелерің қайда? Қандай түйме? Бері кел. Ілгектерің жоқ қой, түймелерің. Мұнарадағы, мұнарадағы. Мұнарадағы ма? Иә. Ана Сұлтанғалидың туған күніне подарить етіп жібердім ғой. Кешке тексерем, бәрін қадап ал, мә. Давай. Ау, ау, тіпа, тіпа, ұшық, ұшық. Ау, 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 дымдағыма, тіпа, тіпа, ұшық, ұшық. Ау, ау, дымдағыма. Болды, болды. 3 күннен кейін жазылып кетеді дымдағыма. Тақ болды. Аға, мына жерін бүйтіп ұстап тұрыңызшы. Немені? Аға. Кім аға? Сіз маған аға емессіз бе не? А, нағашы. Атаңның басы нағашы. Кіммін мен саған? Кіммін мен саған? А, бөле. Ей, қайдағы бөле? Қайдағы бөле? Кіммін мен саған? Кіммін? Құдаша ма? Ей! Кіммін? Айт жаның барында, кіммін? Қайдағы жиен? Иығыма қара. Иығың кішкене здоровый. Иығымның үстінде не бар? Бұлшық ет. Ей, иығымның үстінде не бар? А, вагон. Вагон емес, погон бар. Не бар үстінде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ей, 3 жұлдыз, 3 жұлдыз. Старший лейтенант. Страшный лейтенант. А, менің айтпашы, құралым бар екен ғой, қазір көрсетейін саған. Укол ма немене? Иә, укол қазір. Ойбай, құйрығымнан құйрық қалдырмадыңдар ғой. Обалың жоқ сенің өзің. Ана ауыртпайды құрсын. Ауыртпай ма? Қорықпаймын одан. Да? Қазір көреміз. Бері кел. Көйлегің тұр. Өзіңді кән. Біреудікін тұрып жаман еріп қалған ғой күнде-күнде. Тұр көйлегіңді. Мәйкіңді де тұр. Қасқа, ұят емес па? Ұят емес, кімнен ұяласың? Ешкім жоқ па? Тұр бол. Қазір, қазір. Ох, Алла. Асықпаңыз енді қазір. Тұр, тұр. Ай, бол, жылдам бол. Қазір шамалы. Сенікі немене? Дорожка ұқсаған ұпызын пәле. Ана тізе жақтан келеді ғой, жылы болсын деп киіп алып едім ғой. Қазір шамалы қалды ғой, қазір. Тез бол. Оппа, міне мынаны қарын дейді. Бері кел. Қарным әп-әдемі ма? Қарның құрсын сенің. Ойбай, мұздай ғой мынау. Ойбай. Әй, жанның тәттісін жібер келе. Ішіме жел қатысып қалды құрсын. Болды. Терең дем ал. Шығар. Не болып қалды? Ары қарай ыр. Неге? Аузың сасып кеткен. Қой қыз, өзіме кіші бала бар дәм шығады. Қаяқтан? Терең дем ал. Шығар, ары қарай. Айнал, ештеңе байқамай. Қой, мүмкін емес. Айнал, тұр бәрін. Тұр, тұр бәрін. Сыпыр, сыпыр. Мына ілетін іліп қойыңыз. Күнде осылай іліп қояды. Ойбай, пысығын қара мына. Оппа. Дұрыстап тұр. Кетіп қала бер. Кетірме сен. Терең дем ал. Шығар, ары қарай дедім ғой. Ештеңе байқалмайды. Болды. Сап саусың. Ештеңе жоқ па? Ештеңе жоқ. Қазір әскери өлең айтасың. Ол немене өлең деген? Әскери марш айтасың. Тұрған орнында алға бас. Әскери маршты баста. Абдулланы айтсам бола ма? Ай, Абдуллаңды қоя тұр. Әскери әнді. Қандай өлең айтсам екен? Әшейінде ауыз жаппаймын деп осындай дым есіме келмей қалады. Қасқа болған адам өзіме. Бастап ал. Әнеуір, әнеуір әнді айтайыншы. Не жазды мен жаным саған, қарамай кеттің маған, қарамай кеттің ғой маған, қарамай кеттің ғой маған, қарамай кеттің. Не қыл дейді? Не қыл дейді? Ей, не деп тұрсың? Не қыл дейді? Ей, былай қара, былай қарап тұр, былай. Не? Ей, тұншықтың ғой. Не болды? Бүгін ауылдан қаталып едім ғой. Ауылда жүріп жүрген қызым бар еді ғой, Сүлейменова Лаура деген. Сол көрші ауылға байға шығып кетті. Барған сөзім қайтып аламын бәрібір. Ай, сен сонда қызға жылап тұрсың ба? Неге жылаймын? Ауылда өзі бір-ақ қыз. Ай, сен жігіт емессің бе? Кім айтты саған жігіт деп мені? Не дейді? А мен жігіт екенмін ғой. Күнде-күнде ұмытып кетемін жігіт екенімді. Ә, сен отанды қорғайтын солдатсың. Қашан қорғаймын? Қазірден бастап. 6:30-да ма? Қазірден бастап. Қат кәне! Қазір боз жорғаны айтасың. О, немене боз жорға деген? Нан айтатын. Қой, менің мамам айтпайды құрсын. Ай, нана. Оңға бұрыл, оңға. Боз жорғаны айтып алға бас.